Bugün ayt basma olmakta. Bana da tavuşlarım da çıktı. Bola sağım ayıtı batır. Buna bağırdım dek batır. Mesela dostumda olasının nesini sayfa sayısatına bayılmış. Engelli sözleri olasın da mümkün ekran. Bana da caday buldu. Yani o Almat'ta sokun canavı Taşkent'te arkeptörü var cümse edin. Arkeptörü cümse geldi. Öte kopya deyken canavı belge oylayan dokumentini gördüm. Kaufman'ın gereken gördüm. Taşkent'te Kaufman'ın gereken. Şerbenin ekspedisyası var bu. So, Şerbenin ekspedisyasının canavı açot ekranda. Sonra kara batırsan bir jakrak kalarsın. Öte kopya deyken. Sonra da bulaylar yazıptı. Canavı ağaların bərin abi. Yemen ayağın sözlerin bərin sözlerimizin toko törtüyünü. Bağırın senin de etken sözlerin toko törtüyünü. Bilin. Buna Kazak deyken halk değil. Ya ekspedisyon kortunusunda. Kazak deyken halk mı? Kalmaklar sıyaktı. Ondan gelin o başkurtlar sıyaktı. Başka halklar sıyaktı. Jette onaylık ben cana vermek deyil. Bunlar da onaylık ben özümüze karakter öte kıyın deyil. Bunlar öte javungar halk deyil. Sosun cana batır halk. Tazalığı var mı? Tazalığı, destör, bəyin yılgandı. Bu Kazak deyildi. Bosun şama jaksı gaseti var, nın şama jaman gaseti var deyip var. Bizden jaksı gasetinin, jaman gasetinin bəyin bizi koyduk. Sonun için de 11 türlü jaman gasetimiz var ekanda, 13 türlü jaksı gasetimiz var ekanda. Yani sonun bəyin jaz oldum, direktimiz. Sonunda bizim ұлт жандылығымыз, тазалығымыз, дінге оншама шамалы өте берілмегендігіміз, үлкенді сыйлайтындығымыз, оның бәрін жазған, ақын жандылығымыз, бәрін жазып кетті. Сонымен қоса бұл қазақтың жаман қасиеті дейді. Сөзге еретіндігіміз, атақ құмарлығымыз, сосын жаңағы өсірген сөздерін алып. Енді ұзын сөздің қысқасы бұның бәрін жазып жазып келгенде бұл қазақты өзімізге қарату үшін дейді. Өзімізге бағындыру үшін бірақ жол бар дейді. Ананың жазған дерегінде. Бұны орыс жоқты керек дейді. Бұл 19-шы ғасырдан 67-шы жылы жазылған, 1867 жылы. Орысша оқыту керек дейді. Орысша оқытып дейді, орысша оқытып. Бұның санасын дейді, мына ойлау жүйесін бір ғой, өзгеріс, өзгеріс деген құндылық. Өзгеріс. Әйтпесе мына орысша оқытпаса кетеді. Бұны бағындыру мүмкін емес дейді. Сөйтіп орысша оқытып, бұның санасын өзгерту керек. Орысша мектептерді көбірек ашу керек, орысша қозғалу. Міне, жаңа сіз айтып отырсыз ғой, болса 30 жылдың нәтижесі деп. 30 жылдың нәтижесі оны орысша оқығандардың санасы қазір әлде Ресей қарап отырсаңыз байқап отырсаңыз ана биіктегілердің бәрі орыс тілінде оқылғандар қазақ тілінде бір как будто жаңа ұлтшыл бір как будто бір жаман сияқты қарайды тіл мәселесі болғандар сол кезде мына 19-шы ғасырдың 1867 жылы ана документ көрген кезде мен жағамды ұстадым жағамды ұстап оны мақалаты да шығардым айтатын жерді айтып та жүрмін сонда мына қазақты құртудың бір ақ жолы дейді бұл орысша оқыту керек бұны санасына өзгеріс енгізу керек дейді ал ол 1867 жылға дейін қазақтарда мына орысша оқыту деген мәселе басқа деген болмаған жаңа айтып отырсыз ғой ирандағы кеткен қазақтарың сақталып отыр ана басқа жаққа кеткен сақталып отыр дәстүрін салтын сақтап отыр ал вот орысша оқығаннан кейін барып өзгеріске ұшырайды дейді 19-шы ғасырдан жаңағы 67-шы жылдан басталды ма одан кейін 20-шы ғасыр толығымен басталды ма арақпен орысша оқыту басталды 21-шы ғасырда нәтижесін көріп отырмыз ғой мына сіздер де жаңа айтып отырсыздар ғой ұлттық құндылық басқа ұлттық құндылық барлығын жөндейтін бір ақ нәрсе бар қазақтың тілінде айту керек